Алматы мектептері латын графикасына негізделген қазақ тілі әліпбиін жетілдіру бойынша жұмыс жүргізуді бастап кетті. Білім ордалары Алматы тарих тағылымында тақырыбында латын қарпымен шығарма жазу акциясын өткізді. Толығырақ әріптесім Таңелі Естіркепов өрбітеді. Наурызбай ауданы мектептері 9 бен 11 сынып оқушылары арасында латын қарпінде шығарма жазу акциясын ұйымдастырды. Шараның мақсаты 2025 жылға дейін латын графикасына кезең-кезеңмен көшуді ұйымдастыру саясатын жүзеге асыру. Қазақстан Республикасының премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру бойынша ұлттық комиссияның отырысы өткен болатын. Отырыс барысында халық арасында латын әріпін латын қарпіне көшу бойынша ақпараттық түсіндірме жұмыстарын ұйымдастыру тапсырма берілген болатын. Мәдениет ұлттың бірізділігін сақтауда қашанда алғы шепте. Сол мәдениеттің басты құрылымының бірі жазу. Жазуды жаңа әліпбиге көшіру бүгінде өзекті мәселе болып табылады. Елбасы өзінің болашаққа бастау рухани жаңғыру мақаласында бұл мәселені маңызды міндеттердің бірі деп бекітті. Осы орайда оқушылар арасында латын әліпбиі жайлы терең мағлұмат беру мен қоғамдық пікір қалыптастыру мақсатында осы іс-шара ұйымдастырылып отыр. Нөмірі 200-ші мектеп гимназиясында соңғы 2 жылдан бері оқушыларға латын әліпбиімен таныстыру жұмыстары жүргізілген. Мектеп оқушылары латын қарпінде шығарма жазу қиынға соқпағандығын айтып отыр. Латын әліпбиі қазіргі таңда көптеген жерлерде қолданылғаны бәрімізге белгілі. Тіпті ғылыми кітаптарда, ғаламторларда барлығы ағылшын немесе латын тілдерінде жазылған. Менің ойымша, латын тілінде жазу өте оңай, себебі біз осы уақытқа дейін бірнеше эсселер жазып келгенбіз. 3 айда бір рет жалпы осындай латын қарпы бойынша шығарма алып тұрамыз. Бағаланбайды, тек өзіміз нәтиже шығару үшін өзіміз қарап, оқушылардың қаншалықты латын қарпіне дайын екенін біліп отыруымыз үшін. Латын қарпінде шығарма жазу акциясына аудан бойынша 1000 оқушы қатысқан. Шара 28 әріптен тұратын соңғы нұсқадағы әліпбиге сүйене отырып ұйымдастырылған. Таңелі Есіркепова, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.